Ассаламу алейкум, құрметті ағайын. Қазақстан премьер-лигасының 5-ші туры аяқталды. Сонымен бұл турдың ең басты сенсацияларына жататын ол Шахтердің ақжайықтан жеңілуі, сонымен қатар Каспийдің Қайратпен тең есеп ойнауы, оның себебін кейін айта жатамыз. Сонымен кеттік, біз бастаймыз. Ай балағын асырылған пас, допмен! Осы турдың нәтижесінде қалыптасқан турнирлік кестеге назар аударатын болсаңыздар, көш бастап тұрған 4 команда бар, ол Астана, Қайрат, Тараз және Тобыл, төртеулерінде де 11 ұпайдан. Ал кестенің төменгі сапына қарайтын болсақ, бұл жерде Шахтер 0 ұпаймен, сонымен қатар Атырау 1 ұпаймен. Бірақ Шахтердің алаңы дұрыс болмағандықтан, ол әліге дейін минус 3 ұпайда. Сондықтан бір жеңіске жетсе де әліге дейін 0 ұпай саналып тұр. Көптен күткен символикалық құраманы құрастырайық. Бұл жерде мен көптеген командалардың қолданатын сұлбасын таңдадым, сонымен қатар қапталдағы ойыншылардың көзге түспеуімен дәл осы сұлбаны таңдаған болатынмын. Сонымен қақпашыдан бастайық, ол бірінші Дмитрий Непогодов Астана сапынан ол Ордабасыға қарсы ойында 3 сейв жасаған болатын, оның пас дәлдігі 85%, әулете асырылған доптың барлығын ұстап алған болатын, бір ғана гол өткізді, соның нәтижесінде ол өзінің командасына сенімділік пен беріктілікті жеткізе алды. Инстат индексі 270 ұпай. Келесі орталық қорғаушыларға назар аударайық, бұл жерде Алекс Романович Тобылдың сапынан Қайсарға қарсы ойында өте сауатты ойнады, бір кілтті пас жасады, үздік ойыншылардың бірі атанды, инстат индексі 311 ұпай. Келесі орталық қорғаушы Михал Ерабек Ақтөбе сапынан оның пас дәлдігі 93%, жасаған фолдары біреу, ал осы құрамаға кіруінің ең басты себептерінің бірі ол кілтті пастар саны 2-ге тең, ол орталық қорғаушы бола тұра. Сонымен қатар оның бір ассист жасауы, ал инстат индексі 289 ұпай. Келесі орталық қорғаушы ол Астана сапынан Зарка Тамашевич, ол Тұңғышбайдың гол салуынан мүлдем қатысы жоқ, ол жерде менің ойымша кінәлі ол Исламбек Қуат, оны мен үстіндегі видеода түсіндірген болатынмын. Оның пас дәлдігі 82%, жасалған фолдар саны 1, ал инстат индексі 278 ұпай. Қақпашылар мен орталық қорғаушыларды таңдадық, міне оларға назар аударсаңыздар болады. Енді тіреуші жартылай қорғаушыларға назар аударайық, бұл жерде Ақжайықтың сапынан Евгений Яцкий, оған дейін Ақжайықтың сапынан Еркін Тапаловты символикалық құрамаға кірген болатын, ол да тіреуші жартылай қорғаушы екенін ескере кетейік. Евгений Яцкий Шахтерға қарсы ойында 4 соққы жасаған болатын, оның біреуі ғана дәл болды, ал пас дәлдігіне келетін болсақ 76%, жекпе-жектердің 71%-ын жеңген болатын, сондықтан оның инстат индексі 74 ұпай. Оның қасында ойнайтын Денис Поляков Қайрат сапынан Айбола Бекен қуып кетсе де барлық орталық алаңды ұстауға көмектескен, сонымен қатар қорғаныста да сауатты ойна білген ол Денис Поляков. Гол плюс пас жүйесіне келетін болса, Қайраттың жалғыз голын осы ойыншы салған болатын, сондықтан оның инстат индексі 273 ұпай. Келесі шабуылдаушы жартылай қорғаушыларға назар аударайық, Валерий Чуперка Астана сапынан 3 соққы жасаған болатын, соның біреуі ғана дәл жетті, ал пастарға келетін болсақ 89% ол Тони Кросстың пас дәлдігіне ұқсайды. Валерий Чуперканың осы ойындағы рөліне назар аударатын болсаңыздар, егер Астана шабуылда кезде ол төмен түсіп допты қабылдап қорғаныстан шабуылға допты жеткізетін жалғыз ойыншы болды, сондықтан оның инстат индексі 292 ұпай. Келесі шабуылдаушы жартылай қорғаушы Тараз сапынан Педро Евгений, ол Тараздың маржаны деуге болады, 5 соққы жасаған, соның 4-еуі қақпаға дәл жеткен болатын, осы ойында кілтті пастар саны 1-ге жетті, Тұранға қарсы ойында жалғыз голдың авторы атанды, ал ол голдың қаншалықты әдемі екендігіне назар аударыңыздар. Инстат индексі 286 ұпай. Келесі қапталдағы жартылай қорғаушыға назар аударайық, ол Тони Сильва, вингер, Тобылдың сапынан. Өздеріңіз білетіндей, Тобыл Қайсарға қарсы ойында өзінің көшбасшы ойыншыларын сақтап қалды, себебі келесі турда олар Қайратпен кездеседі. Ал сол мүмкіндікті Тони Сильва сәтті пайдаланды деп ойлаймын, себебі ол екі ғана соққы жасады, соның біреуі гол атанды, ал біреуін қақпашы қайтарған болатын. Инстат индексі 275 ұпай. Келесі сол жақтағы жартылай қорғаушыға назар аударатын болсақ, ол Тигран Барсегян Астананың сапынан 4 соққы жасаған болатын, оның 3-еуі дәл жетті, ал біреуі гол болды, оны пенальтиден салды, сонымен қатар 1 ассист жасаған болатын. Ал кілтті пастар санына келетін болсақ, ол 2-еу, инстат индексі 318 ұпай. Келесі жалғыз шабуылшы Қазақстан премьер-лигасында үздік сұрмерген атанып келе жатқан ол Абат Айымбетов, осы ойында 2 гол салған болатын, 1 кілтті пас жасады. Ал ойын бойынша өз 2-ақ соққы жасаған, соның 2-еуі гол болды, сондықтан инстат индексі 349 ұпай. Оның нәтижелілігі бізді таңғалдырады. Менің ойымша, Қайраттағы кезеңнен гөрі қазіргі таңда Астанада жақсырақ ойнап жатыр.
Бапкерге назар аударатын болсақ, ол Тихонов, екінші тур қатарынан не себепті дейтін болсаңыздар, ол қарқынында келе жатқан ордабасының бетін қайтарды, 4-1 есебімен ойсырата жеңді, сондықтан көптеген жанкүйерлер бұл ойын сатылды деген шағым келтіруде. Символикалық құрамамыз жасақталды, сонымен қалай ойлайсыздар, егер де осы символикалық құрама Чемпиондар Лигасына шығатын болса, мысалы Чемпиондар Лигасында Вест Хэммен кездесетін болса, осы құрама жеңе алады ма Вест Хэмді? Қандай да бір қарсылық көрсете алады ма? Қалай ойлайсыздар? Соны жазып кетіңіздер. 6-шы турға назар аударайық. 6-шы турдың ойындары жексенбі және дүйсенбі күндері өтеді, яғни 19-шы және 18-шы сәуір күні. 18-шы сәуір күні 3 ойын болады. Соның біреуін ғана Қазспорт алып береді, ол Астана және Қызылжар арасындағы ойын. Айта кетерлік жайт, Қызылжар осы маусымда ең аз гол өткізіп жатқан командалардың бірі тобылмен бірге. Ал дүйсенбі күні турдың орталық ойыны болады, ол Қайрат және тобыл арасында ойын, сағат кешкі 7-де Қазспорт арнасында, жіберіп алмаңыздар. Назарларыңызға рахмет, қош сау болыңыздар, келесі кездескенше. Ай балаға насырылған пас, допмен!